Фрэнк айыпталушыдан: «Тағы да сұраймын, күйеуіңізді әлі де кінәлі деп есептейсіз бе?» – дейді. Линданың жауабы өзгере қалады: «30 секунд дегеніміз қас қағым сәт қой. Егер күйеуім мені дәмханаға апаратын болса, кінәсіз деп ойлаймын», – дейді. Сот залында отырғандар күлкілерін тия алмайды. Сот төрағасы Фрэнк Линдадан үйленгендеріне неше жыл болғанын сұрағанда: We've been happily married for 43 years, right? Yes, dear. Осылайша, сот ісіне келген айыпталушылар қайда отырғандарын ұмытып, күлкіге кенелген. Сот төрағасының шешімімен Линданың күйеуі айыппұл төлеуден босатылды. Фрэнк Капроның сот үрдісі 2018 жылдан бастап теледидарда Caught in Providence, яғни Провиденсте ұсталғандар бағдарламасында көрсетіледі.